أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Құран оқуға асығушы жандар, каналыма міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Бүгінгі сабақты ал бастайық. Бисмиллах. Бүгінгі өтетін әріптеріміз то, зо, ғайн, ғойн, фә, қоф. То әріпі тілшінің біраз бөлігі үстіңгі екі күрек тістің етіне тию арқылы жуан дыбысталады. То әріпі жуан т деген дыбысты береді. Т. То әрпінің жазылу үлгісі. Көп адамдар ортасында, сөз соңында келген кезде әріптерді шатастырып жатады. Сондықтан жазылу үлгісіне өте қатты аса мән беріңіздер. То әрпін харакатпен оқиық. То әрпі жуан болғандықтан жуан дыбысталады. То, ты, ту. То, ты, ту. Келесі әріп то әрпіне ұқсас, тек айырмашылығы басында нүктесі бар. Зо әріпі. Зо әріпі тіл ұшының үстіңгі және астыңғы күрек тістердің арасынан жуан болып шығатын дыбыс. Зо әріпі жуан з деген дыбысты береді. Зо әрпінің жазылу үлгісі. Дәптерлеріңізге міндетті түрде жазып алыңыздар. Зо әрпінің харакатпен оқылуын оқиық. Зо, зы, зу. Зо, зы, зу. Адамдардың қиналатын әріпі келесі әріп ғайн әріпі. Ғайн. Бұл ғ әрпінің қазақ тіліндегі жіңішке шығарылу түрі. Бірақ бұл дыбыс қазақ тілінде жоқ әріп. Тамақтың ортасынан шығатын әріп ғайн. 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 Бұл әріпті қатты деп айтып кетуге болмайды. Жай ғана нәзік қып шығару керексіздер. Ғайн. Ғайн әрпінің жазылу үлгісі. Дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Ғайн әрпінің харакатпен оқып көрейік. Ғай, ғу. Ғай, ғу. Ғойн әрпі өңештен жуан дыбысталады. Ғойн әрпі ғ деген дыбысты береді. Қазақ тіліндегі ғ. Қарап тұрсаңыздар, ғойн әрпі ғайн әрпіне ұқсас. Тек айырмашылығы басында нүктесі бар. Ғойн әрпінің жазылу үлгісі. Дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Ғойн әрпінің харакатпен оқылуын оқып көрейік. Ғо, ғи, ғу. Ғо, ғи, ғу. Осымен дәрісіміз аяқталды. Келесі дәрістерде көріскенше каналыма міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басып алыңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.